Балық без шу зарыбление. Мынау каналда жатқан балықтар обал, соларды спасать етіп, пруд тарға, бассейндерге жіберу керек. Ай-яй, мальчишки, все уже сломали глазки. Ай-яй-яй, мальчишки, на нее глядеть опасно. Каналда су тартылыпты. Енді өздеріңіз білесіздер, ана каналда су тартылғаннан кейін балық қаяққа кетеді? Өліп қалады майда балықтар. Ірі балықтар деген теріп алатын шығар, майда балықтар өліп қалады, қырылып қалады. Соған міне, Балық без шу, Жұмекең бастаған қоғамдық бірлестігі соны зарыбление жасап, майда балықтарды қолдан келгенше, қанша ұстағанынша ұстап, мына бассейндерге, пруд тарға зарыбление жасауға ниеттенді. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын! Міне, біз енді бүгіннен бастап осы балықтарды құтқару жұмысын бастап кеттік. Бұл жұмыстарды біз осы екі жақты меморандум аясында, келісім аясында Шу Талас бассейндік балық шаруашылығының басшылығы Қабдугалиев Азамат Абатайұлының рұқсатымен, я сол кісілердің қолдауымен, Балық без шу қоғамдық бірлестігінің ұжымы міне, бүгіннен бастап осы құтқару жұмыстары, спасение ні бастап кеттік. Бұл жердегі мақсатымыз осы каналдардағы судың тоқтауына байланысты сол тасөткелден өткен балықтар мына каналдардың түбінде қалып қалған, шұқанақтарда қалған балықтарды Балық құтқару. без шу. Соған, міне, бүгін біз шығып отырмық. Бүгін, міне, пысмалла деп, бір Алла қолдасын деп бастадық. Одан шыққан балықтарды әкеліп, міне, өзіміздің Балық без шу қоғамдық бірлестігінің осы бассейндеріне әкеліп салып жатыр ғой. Балықтарды осы жерде кішкене естерін жинап өсіргеннен кейін біз оны су айдындарына, сол сияқты өзінің көлшіктерге, көлдерге, арнайы орындарға, өзендерге жібереміз қайтадан. Сол сияқты жұмысқа, осындай тірлікке қосыламын, қолдаймын деген жігіттер болса, әрқашан сіздер үшін есігіміз ашық. Басталды, міне. Бар. Бұны сүземіз бе или айдаймыз ба? Қолдау күтеміз. Жақсы, аман болыңыздар. Ананы бар ғой, қиғашынан бүйтіп керіп тұр. Ары қарай тартып тұр. Гүлила. Міне, жігіттер балықты шетке қарай қуалап келе жатыр. Бірдеңе түсті деп ойлайсыңдар ма? Сазан ғой мынау. Сазан. Қаш, қаш, қаш! Сазан. Вобла, сазан. О, сазандар! Міне, әкелдік балықты. Қазір бассейнге кіргіземіз. Осы бассейнге арнаған. Оған бір шайып жібереміз бе, не қыламыз? Бассейн, бірінші бассейнге саламыз. Толып, Алла берекесін берсін. Балықтарыңыз көбейтіп, алға қойған мақсатыңызға жетіңіз. Мына Балық деген ниетіңіз бар. Біздің жігіттер, міне. Мына қараңызшы.